колледжім. Пәніміздің атауы өзін өзі тану. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы өзін өзі тану әлеміне саяхат. Пән оқытушысы Нұрлыбаева Шырай Манатқызы. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты өзін өзі тану туралы түсініктерін бала бойында кеңейту. Екіншісі, өзін және өзгелерді тануға тәрбиелеу. Бағалау критерийлері бүгінгі сабағымызды сабаққа қатысуларыңызға байланысты 10 балмен, өз пікірлеріңізді айту бойынша 20 балмен, үй тапсырмасын уақытылы өткізулеріңіз арқылы 20 балмен, сабақтағы белсенділіктеріңізбен 20 балмен, ғылыми көзқарастарыңызды білдіру арқылы 10 балмен, және материалды толық меңгерулеріңізге байланысты 20 балмен бағаланасыздар. Бүгінгі сабағымыздың басы шаттық шеңберінен басталады. Әр қайсыңыз өздеріңіздің есімдеріңізбен бір жақсы қасиеттеріңізді айтып өтесіздер. Мысалы, менің есімім Аружан, мен досқа адалмын. Менің есімім Нұржан, мен адамдармен тез тіл табысамын. Өзіңізді тану нағыз адам болудың сыры мен қырын үйрететін пән. Нағыз адам болу отан алдындағы борышыңды өтеу. Адами қарым-қатынасыңның қоршаған ортамен үйлесімділігін жетілдіру. Пәннің мақсаты білім алушының өзін дұрыс түсінуіне, дарындылығы мен қабілеттерін дамытуға, өмірдің мәнін ұғынуға және өмірден өз орнын таба білуге көмектеседі. Еліміздің болашақ жас ұрпақтарын жан жақты дамытуда өзін өзі тану сабақтарының орны ерекше. Сабақта пән мұғалімі әркімнің жан дүниесін тануына, әлемге көз жүгіртіп, мейірімділік жасауға бағыттайды. Сабақта қызық өткізу түрлі әдіс тәсілдерді қолданатын мұғалімнің шеберлігіне байланысты. Өзіңді өзің танысың, істің басы деп Шәкәрім айтқандай, өзін өзі тану пән арқылы балалар өмірде кездесетін түрлі жағдаяттарды шешуге, өз ойын ашық айтуға, пікірін, сезімін, көңіл күйін жеткізе білуге, өз мүмкіндігін жүзеге асыруға, адаммен қарым-қатынас жасауға, денсаулығын сақтауға, жақсы қасиеттерін ашуға үйренеді. Өзін өзі тану пәні мән жағынан оқушылардың қабылдау, түйсіну, білім, білік дағдыларын іштей тұтастырып, оларды еркін қолдана алуға үйретумен ерекшеленеді. Елімізде ғасырлар бойы халқымыздың ұлттық санасынан берік орын алған адамгершілік құндылықтарды, яғни ізгілік, қайырымдылық, адалдық, қарым-қатынас сияқты қасиеттерді қоғамдағы болып жатқан өзгерістермен байланыстырып, жеткенше ұрпақты тәрбиелеудің қайнар бастауы да деп қарастыратын осы өзін-өзі тану болып табылады. Яғни, тәрбиесіз қоғам, қоғамсыз тәрбие өмір сүрмейді. Деген заңдылыққа сүйене келе, өскелең ұрпақтың бойына қоғам талабына сай адамгершілік құндылықтарды қалыптастыруды мақсат еткен тәрбие ғана уақытпен үндесіп, қоғам мен тәрбиенің өзара байланысын түсінеді. Өзін өзі тану пәні жалпы адамзаттық құндылықтарға бастар жол. Адамды екі түрлі тәрбие болады. Біреуі өзгелерден алатын тәрбиесі, екіншісі өзіне өзі беретін тәрбие. Адамның басты адамилығын білдіретін бірден бір қасиеті бұл оның сүйіспеншілігі. Ал сүйіспеншілік барлығымызға мәлім, ол жүректен шығады. Біз қандай жағдайда қуанып ренжиміз? Бізді біреу ренжітсе, өздерің біреуді ренжітсеңдер, жүректерің де ренжиді. Ол баршамызға мәлім. Ал біреу бізге жақсылық жасаса, біз де біреуге дәл солай жасаған жақсылығын қайтарамыз. Онда біздің жүрегіміз де қуанышқа бөленеді. Сондықтан да біз әрдайым біреуге жақсылық жасап, қуанышқа бөлеп, жақсы көрсек, жүрегіміз сүйіспеншілікке толы болады. Сүйіспеншілік біздің жүрегімізден тарайды екен. Сондықтан сүйіспеншілік жүректен деген халық даналығы осы жерден шыққан.
Құрметті білім алушылар, біз бір-бірімізге жақсы тілектер білдірейік. Себебі жақсы сөз жарым ырыс. Жақсы сөз әр күннің жақсы өтуіне қатты ықпал етеді. Сондықтан мен сіздерге тілерім тек жақсылық, сүйіспеншілік және қуаныш. Күндеріңіз сәтті өтсін. Үйге тапсырмаға тоқтала кететін болсақ, менің жүрек қалауым тақырыбы аясында өз ойларыңызды білдіріп, эссе жазу